Қала ішілік аулаларға жарық орнату үшін бұйыл шахар бюджетінен 500 миллион теңге бөлінген. Сондая қаулаларды қоқыс пен арам шөптен тазартып, ойын және спорттық алаңдар салуға да қаражат қарастырылған. Бұл туралы Павлодар қалалық мәслихаттың кезектен тыс 47-ші сессиясында мәлім болды. Тақырыпты тілшіміз Есенбек Санатұлы тарқатады. Соңғы 2 жылда облыс орталығының ішкі тазалығы мен аула ішілік жолдарын жөндеуге көп назар аударылып жатыр. 2017-2018 жылдары Павлодар қаласында 300-ден аса аулаға асфальт төселіп, абаттандырылды. Бұл жұмыстар биылда жалғасын табады. Аулалардағы спорттық және балалардың ойын алаңдары жаңартылып, шөптерден тазартылады. Ал биылғы негізгі басымдық аула ішін жарықтандыруға беріледі. Бұл мақсатқа қала қазынасынан 500 миллион теңге бөлінгенін қалалық мәслихаттың қатысы әріптестер алдында баяндады. Осы жылда енді осы жұмысты жалғастырады. Бюджеттің ақшалары бар. Сол жұмыстарды бітіріп, осы жылда мен ойлап отырмын, уже жылдың аяғында есеп бергенде біз уже сол жұмысты көріп айтамыз халыққа. Әлі күнге дейін күрмеуі шешілмей келе жатқан өзекті мәселелер де жоқ емес. Бұл көбінесе пәтер иеленушілер кооперативінің жұмыстары. Осы саланы бір жүйеге енгізіп, КСК жұмыстарының сапасын арттыру қажет. Олар тұрғын үй инспекциясының бақылауында болады. Сондай-ақ биылғы жылы су ағатын арықтар мен кәріз жүйелерін жөндеу жоспарға енгізілген. Қалалық мәслихаттың хатшысы Зәуреш Мұқашеваның айтуынша, былтырғы атқарылған жұмыстардың барлығы да депутаттардың бақылауында болды. Биыл да назардан тыс қалмайды. Есенбек Санатұлы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.